Алматы облысы Талғар жоғары медициналық колледжінің 153 тобының студенті Тойлбай Балжан 2024 шабаттан көркем жазу эссе атты облыстық байқауынан кітаптар тізіміне Сәкен Сейфуллиннің өмірбаянын таңдап алды. Сәкен үйінің тұңғышы болған, табиғатынан дарынды, сұлу бейнесі, ішкі жан дүниесіне сай болып өскен Сәкен Сейфуллаұлы Сейфуллин. Ресей империясы Ақмола уезінде 1894 жылы 15 қазанда дүниеге келіп, 1938 жылы 25 ақпанда дүниеден өткен. Сәкен Сейфуллин қазақ әдебиетінің жазушы, ақын және қоғам мемлекет қайраткері. Сәкен Сейфуллин алғашқылардың бірі болып, Қырғыз АКСР-нің халық комиссарлар төрағасының қызметі болып, қызметінде 1920 жылдан 1925 жылға дейін премьер-министрі болып жұмысын атқарған. 1922 жылдан бастап Қызыл Қазақстан атты журналында жарияланып бастаған Тар жол тайғақ кешу атты шығармасы жеке кітап етіп шығарылды. 1929 жылы Қазақстан зиялы азаматтарына арнап ауыз әдебиеті өсін жинау жөнінде жазған ашық хаты жарияланды. Қазақстан мемлекеттік педагогика институтының доценті атанды. Сәкен қатал күрес үстінде шынығып өскен ақын азамат. Ол өзі белсене араласқан қазақ әдебиетінің қозғалысы қайшылығынан ашып түсу дәрінде мол тапты. Ол әр уақытта Қазақстандағы әдебиет қозғалысының бас қасында жуан ортасында болды. Ақмола 4 маусымдағы 1918 жылы Ақмола ақтар төңкерісінен кейін Сәкен Сейфуллинді тұтқындап 1925 қаңтарда Петропавлдағы түрмеге жеткізіледі. Ол Анековтың өлім пойызынан өтіп омбыда Колчак түрмесінде 47 күн бойы жатады. Омбыда Колчак түрмесінен қашып шығып 3 шілдеде туған ауылына жетеді. Туған ауылына жеткен соң Сәкен Сейфуллин 2 айдан кейін Әулиеатаға қашуға мәжбүр болады. 1937 жылы ұлттық буржуа деген айыппен тұтқындалып 1938 жылы 25 ақпанда Алматы НКВД-сының қабырғасында атылады. Және Сталин қайтыс болғаннан кейін 1957 жылы ақталып шығады. Осы эстафетаны 104 NGO тобына жолдаймыз.